Баршаңызға қайырлы күн! Сіздермен Жанерке тез әрі оңай жасалатын салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Видеомды соңына дейін қарап, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең бірінші салатымызға бір дана сәбіз, бір дана қызылша және бір дана шалғам керек. Барлығын майда теркадан өткізіп аламыз. Ал енді қырыққабатымызды да майдалап, ұзынша етіп турап аламыз. Қалауыңызша укроп, петрушка қоссаңыздар болады. Татымына қарай бір дана сарымсақ, тұз, кристалл тұзын қосып, ең соңынан зәйтүн майын құйып, салатымызды жақсылап араластырып аламыз. Міне, сонымен біздің салатымыз дайын. Ал сіздерге менің видеом ұнаса, лайк басып, пікіріңіз болса, комментарий бөліміне жазып, ең бастысы, менің YouTube парақшама тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен қызықты видео рецепттермен бөлісемін. Сіздермен болған Жанерке. Видеомды соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.